Ғалым Мағрипа Жылқыбаеваның қазақ ғылымына қосқан үлесі зор. Дүниеден озғанына жыл толған марқұмның Алматы қаласында алтын адамның аманаты, алтын адамның мұрасы және құпия күштер құдіреті деп аталатын үш томдық еңбегінің тұсауы кесілді. Әрі туған ауылында музей ашылды. Алматыдағы ұлттық кітапханада өткен басқосуға бір топ отандық және шетелдік зиялы қауым өкілдері мен ғалымдар жиналды. Алтын адамның аманаты немесе есік қорғанының жаһандық құпиясы, алтын адамның мұрасы немесе сақ қорғанының құпия тілі 300 мың жылдық өмірнама және құпия күштер құдіреті деп аталатын 3 томдық еңбектің тұсауы кесілді. Мағрипа Шөжеғұлқызы алтын адамның күміс зереншесіндегі 26 таңбасын физика-математикалық әдіспен зерттеп құпиясын ашқан әлемдегі тұңғыш ғалым. Әрі оның мыңнан аса жартас жазулары мен көне каллиграфиялық суреттердің шифрын оптика әлемі арқылы тапқаны тағы бір атанға жүк боларлық үлкен еңбек. Мұндайда ғалымның мүлде өзгеше ойлау тәсілі жұртты таңдандырады. Алтын адам тарихын өзге ғалымдар 3000 жылдың ар жақ бер жағынан қарастырса, Мағрипа Жылқыбаева 50000 жылдық тарихтың терең қойнауына бойлатқан. Алтын адам бізге табылған, Қазақстандағы алтын адамның табылып жатқан 50000 жылдық тарихы бар екен. Ал бұл яғни алтын адамдар тек қана Қазақстанда жатқан жоқ, ол бүкіл әлемде жатыр. Олар бір-бірімен байланысты, бір шындық бар. Қанша жерден біз бұл қияли әңгіме дегенімізбенен, біздің жаңа мен айттым ғой, стандартты миллармен әртүрлі басқаша ойлайтын миллардың арасында өте айырмашылық бар. Мағрипа Жылқыбаева Жамбыл ауданы Жамбыл ауылында 1945 жылы өмірге келген. Киров атындағы Қазақ мемлекеттік университетінің физика факультетін тамамдаған. Саналы ғұмырында жоғары оқу орындарында ұстаздық етті. Бел жазбай ғылыммен айналысты. Орайыл сәтте ғалымның білім алған алтын ұясы Жамбыл атындағы орта мектепте бір кабинет жасақталып, жеке музей ашылды. Музейдің іші өнегесі биік қазақ қызының бүкіл еңбек жолы жас ұрпақтың санасында жаңғырып тұратындай елеулі естеліктерімен көмкерілген. Біздің бабаларымыз осы сіздер отырған шұрайлы өлкеден 8000 жыл бұрын қазіргі Жапонияға көшкені тарихтан белгілі. Ал арғы дәуірлердегі Жапон мәдениеті мен тарих туралы осы Мағрипа Жылқыбаеваның еңбектерінде айтылады. Тіпті біздің ежелгі баты бабамыз Чоу Токи Тайчи туралы да құнды мәліметтер бар. Сондықтан мен бұл еңбектерді өте жоғары бағалаймын. Мағрипа Шөжеғұлқызының 30 жыл көз майын сарп етіп індете зерттеген тақырыбы алтын адам мен сақ қорғандары төңірегінде. Бүгінде соңында қолжазба түрінде қалған 22 томдық еңбегі бар. Енді оларды жарыққа шығаруға мемлекеттік қолдау қажет дейді ғалымның бай мұрасын насихаттап жүрген ұрпақтары. Ойымда тек қана бір нәрсе бар, ол анамның аманатын орындау, яғни қолжазбаларын жинақтап, кітап етіп бастырып, еліне жетіп жатса, сол аманатының орындалғаны Мағрипа Жылқыбаеваның алтын адамға, алтын адам мұрасын жазуын расшифровкалап шығарған ғылыми жаңалықтарын жарыққа шығару ол мемлекеттік деңгейде қолға алынатын іс деп білемін. Бір айта кетерлігі Мағрипа Жылқыбаева физика ғылымы бойынша да бірнеше әдістемелік оқулықтың авторы. Сондай ақ қазақ сатирасында да өнімді қалам тербеп, соңына жалғасы бар Ұтыс атты әдеби кітап қалдырған қарымды қаламгер. Құрманжан Қасымжанұлы, Аманжол Жөнкешев, Жетісу арнасы.